Алматылық Ажар Әбдірешева көз жұмған күйеуінің өліміне қатысты әлеуметтік желіде видео жариялады. Айтуынша арада 7 күн өтсе де жауапты мамандардан мәлімет ала алмай отыр екен. Ресми ақпаратқа сәйкес, қалалық шаруашылық басқармасы мекемесінде көлік жүргізушісі болып жұмыс істейтін қызметкер оның жолдасын жеңіл көлікпен соққаны белгілі болды. Ажар мәселенің әділетті шешілуін сұрады. Бақытжан Әбдірович. Қазіргі таңда қылмысты жасыру үшін неше түрлі әрекеттер жасалып жатыр. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, мәселені өз бақылауыңызға алуыңызды сұраймын. Қазір қайтыс болған отағасының артында екі баласы қалды. Үлкені 6 жаста болса, кенжесі 11 айлық. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев бүгін Facebook парақшасында бұл оқиға бойынша істі жеке бақылауына алатынын айтып, қалалық полиция департаментіне тергеудің жан-жақтылығы мен объективтілігін қамтамасыз етуді тапсырды. Қанат Таймерденовтың хабарлауынша, күдікті қазір тұтқындалған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-бабы кісі өлтіру бойынша тергеу амалдары жүргізілуде.